балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан. Алматы қаласындағы көнеден келе жатқан ғимараттың бірі Вознесенск шіркеуі. Ана тілімізге тәржімаласақ, орыс православия ғибадатқанасы. 28-ші Панфиловшылар паркінде бой түзеген ғимарат сәулетті сәнімен көзге бірден түседі. 4 мұнаралы шіркеудің биіктіктері 41,4 метр және 54 метрге дейін барады. Бұл шіркеу кіл ағаштан жасалған, әрі жер сілкінісіне қарсы төтеп беретін мекеменің бірі болып табылады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік тарихи және мәдени ескерткіштер тізіміне енген. Аталмыш діни мекеменің тарихы сонау тереңнен бастау алады. Өйткені православия Қазақстандағы дін ұстанушылар саны бойынша исламнан соң екінші орында тұрады. Орыс православия шіркеуі Қазақстан территориясында 19-шы ғасырдың ортасында пайда болды. Дала өңірін әкімшілік және шаруашылық экономикалық меңгеруіне қарай христиандық біртіндеп тарады. Бастапқыда Батыс Сібір және Орынбор өңірінде өмірге келді. Орта Азиядағы алғашқы стационарлы православиелік шіркеу 1847 жылы Сырдария облысының Райым бекінісінде тұрғызылды. 3 жылдан кейін 1850 жылы алғашқы ғибадатқана салынды. 1871 жылы қасиетті синод жарлығымен Ресей императорының бектуімен түркістандық епархия құрылды. Түркістандағы православияның орталығы Верный қаласы болды. 19-шы ғасырдың 70-80 жылдары Түркістан өлкесінде белсенді түрде жаңа приходтар ашылып, стационарлық шіркеулер салына бастады. Жетісуда шіркеулер салу, жаңа приходтарды ашу қарқынмен басталды. Архитектор Андрей Зенковтың жобасы бойынша бұрынғы Верный, яғни Алматы қаласында 1907 жылы Вознесенск кафедралы шіркеуінің құрылуы Қазақстандағы шіркеу сәулетшілігінің шыңы болып табылады. Бұл орын алматылық епархия Яны кафедралы шіркеу болып саналады. Шіркеу 3 бөліктен тұрады. Орталық өңірі Вознесения Құдайының мейрамының құрметіне арналған. Оңтүстігі Мариямның құрметіне болса, солтүстік түсі сенім, үміт, махаббат және олардың анасы Софияға арналған. Вознесенск шіркеуі айрықша архитектурасымен көзге бірден түседі. Негізгі куполдағы кресттің биік нүктесі 39,164 метрге орналасса, қоңыраудың биік нүктесі 46 метр, ал сыйымдылығы 1,8 мың адамға жоспарланған. Мың 1917 жылы қазан айында мемлекет тарихында ғана емес, православия шіркеуінің тарихында да жаңа дәуір басталды. Қазақстанда шіркеуді қудалау кеңестік биліктің орнауынан кейін бірден қолға алынды. Және алғашқы жазалау жергілікті дін басыларға тиді. Бұдан кейін біраз дүмпулер болды. Алайда Ұлы Отан соғысы дінге деген көзқарасты өзгертті. Орыс православия шіркеуі кеңес одағы халықтарының ұлтжандылық, патриоттық қозғалысында маңызды орынға ие болды. Православия шіркеуінің тарихында жаңа кезең басталды. Қазақстанда қайтадан шіркеулер ашыла бастады. Бұл кезеңде Қазақстан территориясындағы шіркеулік өмір ережесі туралы мәселе шешіліп жатты. КСРО-дағы діншілдер тәртібінде жаңа бетбұрысты кезең 1987-88 жылдар аралығында болды. Бұл жылдары ұлы мерейтой Рус христиан дінінің 1000 жылдығы тойланды.
Рус христиан дінінің мың жылдығын Алматы қаласында мерекелеу 1988 жылдың тамыз айында өтті. Мерейтой салтанатына ресейлік е арықтар, Қазақстан дінбасылары, билік өкілдері және көптеген қазақстандық діншілдер қатысты. Орыс православия шіркеуінің еркіндік алған кезінен бастап, көптеген православиелік жәдігерлер, оның ішінде бұрын тартып алынған шіркеулер де қайтарылды. Бұдан басқа діни бірлестіктерге жаңа шіркеулер құрылысына арналған жер телімдері де өтеусіз түрде берілді. Діни өмірдің шынымен жандануы, сонымен қатар православ шіркеуінің Қазақстанның тәуелсіздік алуымен де тығыз байланысы болды. Ислам мен православие еліміздің рухани өміріне арқау болғандығы жайлы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше рет айтып өткен болатын. Соның бірі 2012 жылдың 7 қаңтары күні елбасының «Құс екі қанатынсыз ұша алмайтын секілді, мемлекетте екі қанатынсыз алға жылжи алмайды». Мемлекетіміздің екі қанаты ислам және православие еліміздің негізгі діндері саналады. Сондықтан да менің шешіммен Құрбан айт және Рождество демалыс күндер болып жарияланды. Осындай өзара түсіністік арқасында елімізде бейбітшілік, келісім және молшылық орнап отыр. Қазіргі әлем түрлігіп жатқан кезде Қазақстан өзінің өзара түсіністігімен, келісімімен және төзімділігімен баршаны таңдандыра білуі қажет деген сөздері дәлел бола алады. Айта кетейік, Қазақстанда православ монастырлары бар. Қызмет ететін барлық шіркеулер мен сыйыну үйлерінің жанында шіркеу жанындағы православие негіздерін оқыту мектептері, жексенбілік мектептер қызмет етеді. Бұл мектептерде балалармен қатар үлкендер де сабақ алуда. 1995 жылы мемлекет 20 ғасырдың басында салынып, кейін архитектураның ерекше туындысы болып саналып кеткен Алматы қаласында орналасқан Вознесенск кафедралы шіркеуін православ шіркеуінің қарамағына берді. Қазіргі уақытта ескі ғибадат ғимараттарын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілген болатын. Православ шіркеуі христиан дінінің негізгі тармағының бірі. 395 жылы Римнің батыс және шығыс империясы болып бөлінуіне байланысты туындады. Православ шіркеуінің теологиялық негізі Византияда 9-11 ғасырларда қалыптасты. Өз алдына шіркеу ретіндегі бағыты 1054 жылы христиан шіркеуінің католиктік және православтық болып бөлінуіне байланысты айқындалды. Бөлінудің басты себептерінің бірі Рим папасын бүкіл христиандардың бірінші басшысы деп тануы және батыс шіркеуінің киелі рух, әке және бала құдайлар жайлы ұғымдарының қайшылығынан туындады. Діни сенім негізі Інжілге және киелі өсиетке жүгінеді. Негізгі қағидалары Құдайға үштік бірлік тұрғысынан сену. Қазақстандағы христиандардың басым бөлігін православ сенімдегілер құрайды. Бұл сенімдегілердің дүниежүзіндегі саны 150 миллион шамасында. Қазақстандағы ресми мерекелердің қатарында Рождество, яғни Исаның туылуы, православ мерекесі болып 7 қаңтар енгізілді. Бұл күн республика көлемінде демалыс күні болып саналады.